біз қазір КАЗ Агроэксперт компаниясының ғимаратының алдындамыз. Көкшетау қаласына қыз келді, ал біз Қазақстанның оңтүстік өңіріне барамыз. Агросалем, достар! Біз сіздерге Кирвис К-742 тракторын көрсету үшін Жетісу облысы Кербұлақ ауданының Шамханай ауылына келдік. Құрылыстың қарапайымдылығы мен сенімділігі, жөндеуге жарамдылығы, үздік өтімділігі мен маневрлігі Кировец техникасының ерекшелігі. Кировец тракторлары дәстүрлі ауыл шаруашылық техникаларымен қатар, қазіргі заманғы кең ауқымды кешенді топырақты өңдеу және себу құрылғыларымен агрегатталады. Мысалы, қазір біз көріп тұрған трактор Ресейдің НПУ-СУР зауытының 9 корпусты ПСКУ соқаларымен тіркелген. Жерді мүмкіндігінше сақтау мақсатында өрісте жұмыс істеу үшін трактордың әдетте барлық 4 доңғалағы қосарланады. Осының есебінен шинаның топырақпен байланыс аймағы артып, топырақ бетінің әр шаршы сантиметріне жүктеме 1,5-2 есе азаяды. Кировец тракторларының салмағы 18 000 килограммға дейін жетеді. 420 ат күші бар қуатты моторлардың арқасында әр түрлі ауыл шаруашылық қондырғылар мен құралдарды пайдалануға мүмкіндік береді. ТМЗ-ның 8 цилиндрлі V-образды двигателі орналасқан. Мен көрсетіп келейін сізге. Кировец тракторларының бүкіл дизельдері турбо үрмелеумен қамтылған. Осының арқасында отын шығыны үрмелесіз қозғалғыштармен салыстырғанда 10%-ға дейін төмендейді. Ал осында Ресейде жасалған генератор динамо, майды тазалап тұратын центрифуга, суды айналдыратын помпа, двигательдің механикалық жүйесі, Кировец тракторлары осындай двигательге ие болуы оның қуаттылығына дәлел. Двигательдің алдыңғы жағында 3 радиатор орналасқан. Алдыңғы ауа суытқыш радиаторы, май радиаторы және артқы жағында су радиаторы орналасқан. Кировец К7М тракторларының бүкіл конфигурацияларында аксиалды піспекті сорғысы бар заманауи гидравликалық жүйе орнатылған. Ол жүктемеге сезімтал, сыртқы гидравликалық желілердегі сұйықтық ағынын реттеуге мүмкіндік береді. Еркін ағызу және дренаж желілері бар. Максималды өнімділік минутына 180 литрге жетеді. Ілмелі қондырғылар үшін 3 нүктелі ілмек қондырғы, ауыл шаруашылық ілмек қолданылады. Жүргізушінің орындығын өте оңай және өзіңізге ыңғайлы етіп келтіре аласыз. Мысалы, артқы жағын рычаг алдына қарай, немесе артына қарай. Және де рульді, мысалы, мына бетіп келтіре аласыз. Рульді де өзіңізге ыңғайлы етіп қойып қоя аласыз. Егер де қосымша орындық керек болмаса, онда оны жинап қойыңызға болады. Бұларын жүргізу өте ыңғайлы. Мына жерде панель орналасқан. Автоматты қорап. Жылдамдықты қадағалайды және әртүрлі жылдамдықта жүре алады. Оның 24 жылдамдығы бар. 16 алдыңғы және 8 артқы. Гидро рычагтар өте ыңғайлы орналасқан. Жүргізушінің оң жағында.
мына жерде ручнигі бар. Ал енді мен сізге трактордың қалай жүргенін көрсетем. Ну, кілтті қосатамыз. Панель жағылады. Содан кейін замокты. Енді рычагты кнопканы басып алдына қарай. Басамыз. Бірінші жылдамдық қосылды. Мына жерде мындай белгі пайда болды алдына қарай жүріп. Дисциплинаны басамыз. Бірінші скорости қосып. Енді кішкене-кішкенеден газды басаңыз болады. Жылдамдықты арттыру үшін рычагты оңға қатай бұрасыз. Кабинаның ішінде шу деңгейі 75 децибелге дейін арттырмайды. Қазагроэксперт компаниясы Кировец және Ловел тракторларының ресми дилері болып табылады. Зауыттан тікелей сенімді өкілінен сатып алыңыз. Біз 2 жыл немесе 3000 мотосағат кепілдік береміз. Біз әрқашан қасыңыздамыз. Біздің сервисті қызметкерлеріміз техникалық қызметті уақытында өткізеді. Делдалсыз артық төлемеңіз.